Қасым Жомарт Тоқаев Түркияның президенті Реджеп Тайып Эрдоғанға көңіл айту телеграммасын жөнелтті. Ескерте кетсек, бүгін Түркияның Ван провинциясында қар көшкінің кесепетінен 38 адам қаза болып, 53 адам жарақат алды. Ошондой эле Стамбулдың Сабиха Гөкчен Аба майданында түркиялық Пегасус авиакомпаниясына таандық учақ қырсыққа қағылып, 3 адам мерт кеткені хабарланды. Маалыматтарға таянсақ, 179 адам ар кандай деңгээлдеги жарақаттарды алган. Алардын арасында 2 казакстандык да бар. Жапа чеккендер Фатих Султан Мехмет ооруканасына жеткирилди. Азыр казакстандыктарга Стамбулдагы Казакстандын башкы консулдугу керектүү жардамдарды көрсөтүп жатат.